Бұл күні 3 сағат бойы қайнар кешенінде мемлекеттік қызметтердің түр-түрі көрсетілді. Қала әкімдігінің 9 дербес бөлімі мен халыққа қызмет көрсету орталығы, жер кадастры және жылжымайтын мүлікті, техникалық тексеру, әлеуметтік төлемдерді, ведомствоаралық есептеу орталығы, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мамандары келушілерге қажетті қызметті көрсетіп, кеңестер ұсынды. Екібастұз қаласы әкімдігімен бүгін теңмен-тең атты мемлекеттік қызметтер бойынша жәрменке ұйымдастырылуда. Бұл жәрменкенің негізгі мақсаты халыққа электронды қызмет алуды жариялау. Бұл дегеніміз әр адам, әр азамат өзінің электронды цифралық қолтаңбасы арқылы үйінде отырып, ешқайда бармай-ақ өзіне мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алады. Сол себепті бізде қазіргі жұмысымыздың көпшілігі халыққа мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алуды үйретті. Сол мақсатта біз әр мемлекеттік органдарға барып та үйретіп жатамыз. Бүгінгі электронды дәуірде бұл қызметтердің өзін үйден шықпай-ақ ғаламтордан да алуға болады. Ол үшін бірнеше қадам жасасаңыз болғаны дейді халыққа қызмет көрсету орталығының өкілдері. Сондай-ақ электронды үкімет порталын қолдану реті де келушілерге үйретіліп, өздігінше қолдана алуларына мүмкіндік жасалды. Қазіргі күнде портал арқылы 400-ден көп мемлекеттік қызмет үйден шықпай, тек қана ғаламтор болса, үйден де алады халық. Сол сервистарды біз бүгін адамдарға көрсетіп жатырмыз. Электрондық қолтаңба алып жатыр. Қолтаңба алғаннан кейін 400-ден көп мемлекеттік қызмет алады. Одан басқа қазіргі күні тек қана қолтаңба емес, SMS арқылы да мемлекеттік 30-дай мемлекеттік қызмет алуға болады. SMS арқылы. Сол үшін порталда сіздің ұялы телефон номері тіркелу болу керек. Айта кету қажет, бүгінде атқарушы органдары мемлекеттік қызметтің 95 түрін көрсетсе, олардың 70-тен астамы баламалы негізде 100-ге асады. Яғни оның ішінде мемлекеттік корпорация негізінде алуға болатын қызметтер де кіреді. Сондай-ақ бұл қызметтердің 50-ден астамына электронды үкімет порталы арқылы қол жеткізуге болады. Услуг, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде қызметтердің 19 түрі көрсетіледі. Оның 9-ы баламалы негізде жүзеге асады. Сәйкесінше оған электронды сандық қолтаңба алу керек. Біздің бөлім 2018 жылдың 1 наурызындағы жағдай бойынша 3508 мемлекеттік қызмет көрсетіп үлгерді. Негізі қызметтерді қызмет берушілерден тікелей алған дұрыс дер едім. Алайда қазір тұрғын үй мәселесі бойынша көмек көрсету реті толығымен электронды түрге көшті. Бұған дейін тұрғындардың көбі электронды дүниелерден қорқақтайтын. Ал қазір осындай жәрменкелердің арқасында ақпарат алып, оны қолдану ретін үйреніп, өздері ақ үйде қажетті қызметті ала алады. Сондай-ақ бұл күні келушілерге дербес бөлімдер өздерінің жаңашылдықтарымен де бөлісті. Мәселен, жұмыспен қамту орталығының мамандарының сөзіне сенсек, биылғы жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек түрі енгізілді. Тұрмыстық жағдайлары нашар отбасыларына шартты және шартсыз әлеуметтік қаржылай көмек көрсетіледі. Шартсыз әлеуметтік көмекті белгілі бір себептермен ешқандай кіріске ие болмаған жағдайда адамдарға шартсыз атаулы әлеуметтік көмек көрсетеміз. Ал басқа жұмысқа жарамды адамдарға, азаматтарға немесе жанұяларға шартты атаулы әлеуметтік көмек көрсетеміз, өйткені олар өздеріне белгілі бір міндеттеме алып, осыдан бастап жұмысқа орналасып, біз арқылы мысалы жұмыспен қамтуға жәрдемдесудің белсенді формаларына қатысу арқылы біз арқылы жұмыс тауып, мысалға немесе өзінің кәсібін ауыстырып, басқа қысқа мерзімді оқуды өтіп, қайтадан жаңа квалификация алып, басқа жұмысқа орналасу арқылы немесе басқа да жұмыс формаларын қарастыру арқылы белгілі бір қиын жағдайдан шығып кетудің жолы. Пайдасы мол, тең-бетең жәрменкесіне келуші тұрғындар көрсетіліп жатқан қызметтерге дән риза. Мен 15-ші балабақшадан келіп тұрмын. Бізге ол жерде бір ғимаратта отырып кез келген сұраққа жауап алуға болатын айтты. Келіп 5 минут ішінде қажетті ақпарат алдым. Бұл өте қолайлы. Біздің қаланың барлық тұрғындары осы туралы білсе деймін.
Жерменке барысында 27 тұлға электронды сандық қолтаңбаға ие болса, 33 тұрғынға сан түрлі анықтамалар берілді. Жалпы алғанда 117 келуші мемлекеттік қызмет алса, 33 адам электронды үкімет веб-порталын қолданудың ритмен танысып, үйренді. Былайша айтса, қаталған жерменкелер бір талай екі басыздықтың электронды техника бағытындағы сауатын ашуға септігін тегізуде. Дария Досмағанбетова, Резебек Шықыпов, арнайы жаңалықтар үшін.